Қайырлы күн, құрметті достар, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің кітабымыз ол учебник шахматной стратегии. Самоучитель, помощник для тренера деп атады. Константин Сакаев және Константин Ланда. Кітапты ашып көрсеңіздер, бұл жерде екі бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім жауынгерлер шахмат ойынының жаны дегенді білдіреді. Ал екіншісі динамика. Бірінші жауынгерге қатысты барлық мәселе қамтылады. Өтетін жауынгер, қорғалған жауынгер, блокада, немесе жауынгерлердің қатарын қалай бұзу керек, артта қалған жауынгер, қабаттасқан жауынгерлер, бөлініп қалған жауынгер, байланған жауынгерлер, салбырап тұрған жауынгерлердің бәрі қамтылады. Екіншісі ол динамика. Динамика бұл жерде барлық әдіс тәсілдер айтылады. Қос соққы, байлау әдісі, жолды ашу, содан кейін жолды жабу, содан кейін көңілін басқа жаққа аудару, содан кейін диірмен деген бар, ласкердің комбинациясы бар, жауынгер, мысалы, ойыншыны ұстау деген сияқты, H2, H7-ге шабуыл жасау, F7, F2-ге шабуыл жасау, блокировка деген сияқты, патшаны суырып алу, контратака, контрудар деген сияқты, енді көп деген тақырыптар жақсылап тұрып көрсетілген. Мүмкіндіктеріңіз бар болса, біріншіден ұстазға таптырмайтын кітап, және өзіңіз де қарап еңбектенсеңіз болады. Каналдағы видеоны ұнайтын болса, лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Мен шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік. Сау-саламат болыңыздар.